ұлттық арнада біздер қарсы ал. Бүгін, бүгін шайдарман, шен финалдамыз абзал жан. Жаңа, жаңа мені шабы, кеш жарық ұлы дала пациенттері. Ауруың болса жасырма. Негізі біздер дайындыққа ешкім кедергі жасамайтын тыныш жерде, яғни моргте жасағанды жақсы көреміз. Сондықтан да біздің дайындықта адамдар құсап тыныш отпай шамалы күліп шапалағыр отырыңыздар. Жігіттер, кешіріңдер, кешігіп қалыппын. Ештеңе етпес, кешігуді біз дәрігер түсінбегенде басқа кім түсінеді деймін да? О-хо-хо, сессиядан шыққан мұғалім құсап шоколадтарға тойып жүрсің ғой. Жоқ, жаңа ғана бір әйелді босандырып едім ғой. Соның күйеуінің алғысы. Тоқташ, әсіз құлақ емдейтін дәрігерсің ғой, сен бала босандыруға не қатысың бар? Енді ана әйел құлақ тексертуге келген ғой. Қатты айқайлап жүрдім бе білмеймін, сол жерде босанып қал. Біздердің байқағанымыз, көптеген топтар өздеріне көмекке жұлдыздарды алып шығады. Біз одан әрі бардық, сол жұлдыздардың барлығын емдеген медицина ғылымдарының докторы, профессор Қайратов Жәнібек Саматұлы. Жігіттер, қалайсыздар? Жақсы. Мені біраз жұлдыздарға көмегім тиген еді. Сендерге де көмектесем. Мысалға, бір маңызды эфирдің алдында Мадина Манатбектің тамағы ауырып қалды. Мен енді жібердім. Менің арқам, яғни Көпен Әмірбек 65 жасында балалы болып жатыр. Менің арқам. Еркебұлан Мырзабекті әлі емдеп жүрмін. Еркебұлан Мырза, мынаны қою керек қой енді. Аға, ол кісі ішпейді, ол кісі. Жоқ, бөтеркені басқа мақсатта қолданады ол. Ендеше Қазақстан қарулы күштерін тыршалағаш көрген дәрігерлер, біз жалғастырамыз. Рахмет. Ең алғашқы әзіл, бұрын донер сатқан акушер жұмысында. Сәбиттің әкесі? Иә. Қаз балаң дайын болады. Тұр. Ортасына жуа қосып отқан жоқпын. Келесі келіп тұр, яма. Ондайда жағдай болады екен, құмар ойындарына беріліп кеткен хирург. Түсіндіріп тұрмын ғой. Сені бір почкіңді алып аламыз, сосын Реал Мадридке тік жібереміз, сосын екі почкі шығарып аламыз жыбы. Шықпай қалса ше? Шығады деймін, үнемі шығып жүрген, міне қара. Ақтөбеде футболды қатты жақсы көрген соншалық алаңында дәрігердің өзін былай қарсы алады. Ойынның 60-шы минутында жарақат алған ойыншыны аяққа тұрғызған дәрігер Хайнуллаев. Бракайо! Хайнуллаев! Бракайо! Әкеміз жұмыс жасаған уақытта көмектесе қалса, қатты қобалжитынымыз бар. Сонымен әкесі ота жасауда, ал баласы көмектесуде. Бинт. Ана шетте тұрға ақ болсайш. Скальпель. Кесетін. Қайшы? Папа, қайшыны кеше көрші хирург алып кетіп еді. Мен саған қашаман қайтам. Мен заттарым ішіме беремін. Бар, алып кел ол. Түскі асты іште алын, содан кейін жалғастырасыңдар. Қайтан айқайлы жүрмін ана балаға, қайтан жылайтын болу оны? Мен оның жасында соқыр ішек құлай тұрсын, жүрекке жасайтын едім операцияны, қолынан түк келмейді. Құдай ау, қандай қайшы өзі? Ана көк изолент оралған. Қазір алып келем. Қазір кезде той ұйымдастыру орталықтары көбейіп кетті. Дәрігерлер де заман талабына сай операция, яғни ота ұйымдастыру орталығын ашқан болатын. Сонымен қан әлемі орталығы. Операция ұйымдастыру орталығына қош келдіңіздер.
Бірден айтайын, бізде операцияның түр-түрін жасаймыз. Сау кесерден бастап жүрекке дейін барлығын жасаймыз. Керемет, мына не ғой? Менің балам аяғасын соқ шек болып қалды. Соны бір жақсылап жасап берсеңіздер. Уайымдамаңыз, келістіреміз. Енді қай жерде болады деп жатсыздар? Осы облыстық аурухана ғой. Облыстық ауруханада ма? Ой, талай жасадық. Акустикасы керемет, уайымдамаңыз, бәрін қатырамыз. Енді қараңыз, бізде операцияларымыз ішті пыстырмайды да? Түр-түрін жасауға болады. Мысалы қараңыз, лапароскопия, рентген ультра. Лазердің түрі. Мысалға бізде Мадияр деген хирургіміз бар. Ол тек қана халал операциялар өткізеді. Қалай ол операция халал? Енді спиртсіз түртеді деген ғой, түсініп тұрсың. Енді сіздікі қандай болады деп жатсыздар? Мына негізі спиртсіз сүрткен жақсы екен, бірақ мен достарымның барлығы совет үкімет адамдары. Енді олар спиртпен сүртсін деп жатыр ғой. Келісемін. Сосын не ғой? Жаңа операция қалай? Хирургтың өзін алдырамыз ба? Жоқ, әрине, хирургпен бірге екі медбике болады. Анестезиолог, ассистент. Қысқасы полный комплект бізде. Ойындамаңыз. Енді қай күніне жоспарлап отырсыздар? Балам айтады, сол 18-ші тамызға қойсын дейді ғой. Жарайды, жақсы, қазір онда хабарласып көрейін. Алло, мәке. Алло, алло. Қалай жағдай? Жақсы, өздерің қалайсыңдар? 18-іне боссың ба? Күндіз ба, кешкісің ба? Кешке бұйырса, соқыр шек. Соқыр шек жасамалы көп болып еді. Қанша деп отыр? 150 ғой баяғы. 150 ма? Ана анализдің банкілерін кім алады? Қасырып көрін. Аға, анализдің банкісі дейді жаңа. Қажет жоқ, айналайын. Қажет жоқ, өзің бірге ала берсін деп отыр. Жақсы, жақсы, ала деп жазып қой. Аға, болды, келістірдік. Енді бізде задаток деген бар. Ақша ма? Алдын ала берсін. Ақшасын беремін, не ғой? Бір видео, бір деңе бар ма, мен қарап алайын. Сіз бейтіңіз. YouTube-қа кіріңіз. Мәке хирург, соқыр шекті зарвал деп теріңіз, сол жерде барлығын көресіз. Келістік қой. Біздер жайдарманды не үшін ойнаймыз? Өйткені дәрігерлердің өмірі бір күлкілі. Себебі біздер 800 мыңнан төлеп 9 жыл оқимыз, соңында айлығымыз 65 мың. Сіздермен бірге болған бала қорқытудан бұл жайдан кейін екінші орын алатын дәрігерлер. Рахмет. Күлімдейсің, күлімдеші, күлімдейсің. 28 жасқа толған жас өспірімдерді биылғы 10 жылдықтарымен құттықтаймыз. Where I was walking for some time, when I came across this sign saying, who are you and where are you from? We don't like when visitors come. No trespassing, that's what it said. At least that's what it could be. No trespassing, get my ass. Way to get a load of me. One day I was tripping, and that's when Кешір Астана! Мынау кім? Мынау кім десе, есқарада командаласыңды адамайсың ба? Ей, есқарасыз, аян кімді алдапсың? Есқара емес қой мынау? Ей, есқара қой, боянған түрі осындай, міне есқара өзі сондай. Сенбеймін, есқара емес анау. Ей, сенбейсің ба? Сенбейсің. Сенбесең экранға қара. Есқара, бар бетіңді жуып келші. Есқара жоқтығын пайдаланайық. Өзімізді кішкене бір әзілдейік. Өз-өзімізді қалыптастырайық. Есқараның артынан көрінбей қаламыз өмірі. Иә. Бірақ әзіл ойнағанда бұл жерге ештеңе жазған жоқпыз ғой, не істейміз? Онда есқараны күтеміз. Күтейік онда. Анақтан бір крутой бала көрдім. Мә, жігіттер, жаңа қорғанның батпағын жаға бергенше бір бояу жағайын дедім бе? Енді сонымен анау жаңа қорғанның батпағы оны өзімізге үйреншікті. Астанаға келіп бір Астананың батпағын жағып көрейікші дедім бе? Иә. Шағыбек, сөзіміз ірленіп, ешкімді менсінбей, жатып алып, ақыл айтып, құрай шығын әңгіме. Әңгіме. Нәтиже жоқ бірақ. Жоқ. Содан кейін ойын жайлы бүгінгі ойын қиын болады дейді. Қиын. Аш қасқырлар жиналған дейді. Мысал енді, мысалға деймін да, біз бірінші орынмен өтеміз ол. Айтпаса да біліп тұр ғой, иә? Өтіп тұр. Екінші орынмен абзал жандар ол, айтпаса да белгілі ғой. Айтпаса да белгілі. Үшінші орынға таласты қарасай сен. Байдың балдары боран қол гран. Жындының сандырағы келеді дейді. Астанаға бастары бұлай да бұлай да қақпай қалғандар келді. Кетті!
Бұл біз ойынды армандағанбыз. Ешкімге зияны жоқ балдармыз. Биікті тауға ғана жарасар. Еш алынбайтын жаңа қорғанбыз. Кешір достар, сонымен жалғастырамыз. Фонограммасын дұрыс қолдана алмай қалған музыкант. Рахмет, жалғастырамыз Түркістандағы мафия. Қалғандары қайда? Қазір жұмадан шықсын. Оң қоя көрдеш, әкелдіңдер ма? Әкеген жоқ қыз. Құлай жазаларыңды берсін. Алда көретіндеріңіз, сонымен бокста. Шыташы, бауырме, шыташ, кішкене қалды. Кішкене бір алды ғана қалды, шыташ. Болды, болды, болып қалды ұжы. Міне, осы сәтті күттім ғой мен бағанда. Бір мың тоғыз жүз 85-ші жыл Шалқар қаласы еңбек сабағы. Ешқайсын сабаққа дайын емессіндер. Сабақтың соңына дейін тұрып тұрасыңдар, түсіндер ма? Нең даусынан? Тұрш, былай тұрш. Есен, есен айналайын, не анау қолыңдағы? Білмеймін абай, ертең болашақта керек болады деп. Жаңақорған ауданының әкімшілігінде мафия ойыны дәл осылай ойналады. Сонымен қала ұйықтайды. Мафиялар оянады. Мафиялар оянады. Осы ойын ойнай алмай қойын, ұйықтап қала береді бәрі. Жайдарман күндерім. Жігітті жастық шақта әзіл жеңер. Жайдарманда ойнамасам бәрі бекер. Есенге ұл эфирге түр болу ғой, сахнада қосылса теңізелер. Бұл орта қазақ тілмен дамып жатса, алдымен аузындағы сөз түзелер. Он кінәнің тоғызы тілден екен, тіл түзелсе иншалла ел түзелер. Әзілді сатирамен егіз көрем, көпен атаны шегі жоқ бір теңіз көрем. Радионы сайратқан мадиағам, қазақилық рухани еміздеген. 17 жыл ала алмаған жеңіс дәмін Еркебұлан басқаларға жегізбеген. Халықтың жоқ пен мұңын ойлайтұғын Берік ағам айтар шынайылық лебізбенен. Көк мұзды жарып шыққан Гераклдей Бақтияр мәкен туды тектілік негізбенен. Ал осыдан кейін өлеңмен жағымпаздануға болмайды деп көріңіздер. Сіздермен бірге жаңа орын құрамасы. Еркебұлан ағамыз сапасы әзілге күлмейді. Көпен атамыз сұрақты білікпей қойып қалады. Дана ханымға күлдер, мәсең ренжіп қалады. Мади братаға вообще орысша сөйлеуге болмайды. Жігіттер, неше айны орысша сөйлеп қалмайық, давай ма? Давай. Ал Берік аға молодец, бізге қояды бес. Оралы қыран, бұл әуенге
сөз керек емес бізбен бірге ләззат алып кел билеші тез қайтала бізбен бірге оралдық қыран қайырлы кеш Астана жігіттер көңілге керемет көрермендер байқап тұрған шығарсыздар біздің көзіміздегі оттарды ерекше ей бізді енді демеуші бар ойлаңдаршы демеуші бар бізде ойлаңдаршы ей енді Оралдан Астанаға жаяу келмейміз ойлаңдаршы бір бірден нәски сатып аламыз бәрібір біздің демеуші кім екенін білесіңдер ма кім Қазақстан студенттер альянсы студенттер ғой біздің демеуші ғой ойлашы оның үстіне олардың туған күні болған жақында туған күні ма не онда оларға бізге бөлген ақшаға сыйлық алып берейік туған күніне дұрыс сосын не Оралға жаяу қайтамыз ғой не демеуші берген ақша қайда елжан да елжан қайда қайдан кеттің Таиландтан Таиланд иә мыналар кімдер мынау біреу қызым екінші дос балам қайсеке тауып алыңдар қайсекен тауып алыңдар бар бара беріңдер рахмет сендерге мәке күтесің ғой асықпай сен басын жасай ма сахнаға шығып аузына келген отта тұрған не қазір арқасында қандай беделді адамдар отыр мысалы берік уәли ағамыз қандай беделді адам білемін ғой берік ағаны берік аға деген еліміздің ең үздік тележүргізушісі еркебұлан мырзабек еркебұлан мырзабек па берік уәли ма үздік жүргізуші тағы да қайырлы кеш достар бұл үздік жүргізуші бағдарламасы бүгін бізде қонақта берік уәли және еркебұлан мырзабек давай еркебұлан аға бірінші сұрақ сізге вьетнамда соғыс кезінде 3 миллиондай адам қатысқан есімдерін атаңыз үлгермей қалдыңыз берік аға сізге сұрақ 2 + 2 = 4 ендеше бағдарламаның шешімі бойынша Қазақстандағы үздік тележүргізуші әрине есен аға ендеше дәл осы күнгейде Орал Крат Лего Бұл оралдық көңіл күй Құрметтіздер жалғастырамыз бұндай да болады екен өте қатал мектеп 2 саған айттым ғой сендерге сабақтарыңды оқып келіңдер деп тұр сен сабақ айт бол айттым комиссия келеді деп айт сабағыңды ғылым таппай мақтанба мақтанба құмарланып шаттанба жақсы отыр бес фамилияң қалай мен негізі комиссия едім ғой достар өздеріңіз білетіндей қадір түні кезінде 7 шелпек пісіріп қыдыр атаны күтетін болатынбыз сонымен қыдыр атаның қарны өте аш болса холодильникте колбасаны жейм достар қазіргі кезде жарнамаларды дәл осылай түсіреді екен достар қазір біз киім жуатын ұнтақты жарнамалайтын боламыз міне көшеде танымайтын адамдар міне киімін бүйтіп бүлдіреміз де біздің ұнтақпен сүртеміз міне кетеді қазір кеткісі келіп тұрған сияқты кетсе екен пожалуйста алыстан қарайықшы кетеді дым көрінбейді дым көрінбейді жоқ қара алыстан қарайық ей алыстан қарайық деймін дегіш алыстан қараймыз кеттік қазақ тілінің жанашыры Мади Манатбек ағамыз Ресей шекарасында че до сих пор молчит да да
А? Да, вот ничего не говорит. До сих пор не заговорил, да? Не заговорил, только «ын» и «ын» все, больше ничего не произносит. Нет, Мадия, ты пойми, ты не говори нам, что купина-то вот твой, мы не говорим, потому что купина-то курша сулит. А ты не сулит. Понял? Вот. Мы что, оформляем все? Вот. Оформляем, давай. Эй, жигиты, жигиты. Бердегет, келсик ты. Че? По-братски. Жалғастырамыз, сол бағанағы жарнаманың жалғасы. Жу, жу, дұрстап жу. А мынау кетіп отыр, мынау кетеме енді. Достар, үнді киноларында міндетті түрде дәл осындай эпизодтар кездеседі. Эй, жалан аяқ кетей, қызыңды бер! Асеке, мен қызым әлі жас қой, не бәрі қырықта! Эй, но бізге қарсыласайын деді ма? Қызым бәрі-бір аламыз бар, пілді қыздыр! Піл... Қыздыр, қыздыр! Әлде сен бізге қарсы шыққын келді ма? Эй, оңбаған! Раджа, сен әлі тірімісің? Сен мені өлі деп ойладың ба? Мен сен өлді деп ойласам, сен тірісің ба деп сұрамайым ғой. Мен өлі болсам, мен жерге келмейім ғой. Сен өлі болма... Я... Әй, сене мен өйтіп шаруама келіп араласатын не, бұқасың ба не? Я, бұқамын. Әй, дейді, мұна. Әй, ондай, әй! Ондай бұқамес. Әй, байеке, сен кімсің құры кедейлерге өйтіп бірдеңелерін, қыздарын тартып ала беретін, а? Әрдешік! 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 Бәрі жақсы ма сізді? Рахмет саған, Раджа! Стоп, түсірілді! Рахмет достар. Құрмет достар, кез келген адам кез келген істі жақсы көріп жасаса, сол істің шыңына міндетті түрде жетеді. Біз жайдарманды шын жақсы көреміз. Рахмет, Гранд Орал. Амандық бізден, саулық сіздерден болсын, Қазақстан! Міне, жоғарғы лига, бірде сегіз ойын. Құтты болсын, құтты болсын, жоғарғы лига. Do you wanna kiss you? Бір нәрсе болып қалтынаған бір. Қан шатыр 500 кеттік ба? Кеттік! Алдына өзім отырам. Гарнитура, яғни құлаққа тағатын микрофонмен өмірінде алғаш рет той басқарып тұрған асаба. Ендігі әдемі тілек кезегін осында үлкен жеңгелерімізге береміз. Қатира жеңгеміз отыр, жүрде Сәлима жеңгеміз отыр, және де дәу қарағатын аты кемеде. Бұл жағдай барлығыңызға таныс шығар. Сонымен жаз мезгілі базарда болған жағдай. Ұсташ ананың қолында, әрғайсың, әр жері лағым жүрсін, ұстасай ананың қолынан.
Қолыңа, аузыңа самаш, қолыңды самаш, аузыңа қолыңды. Нау, тіпіріктеп қаласыңдар, өстіп сен спринтерден түсіңдер. Ананың қолынан ұстап жүрш, алақ жылақ етпей. Сұңқимай жүр, сұңқимай жүр. Үйтіп жүрме, милиция ұстап алады қазір. Орамалды онда құрттыңдар. Ондайың бар, терезе ашылатын жақ отпайсың ба? Тақалмаш аған, тақалмаш, ары жүрш. Бері жүр, мәшіне қағытта кетеді қазір бетін. Отырамыз сұрын кеп, бері жүр. Әнерге барғаның ең анан алам, мынан алам дей бермеңдер. Малды арзан сатып отырық. Бұл тыныш жүрш, анан... Қошты қойдан шықпаған бәлесің ғой сен. Саламатсыздар, Майнере. Саламатсыздар, келіңіздер, келіңіздер, не ізденіздер? Куртқы ма, костюм ба, не ізденіздер, бәрі бар бізде. Бірақ куртың бар сияқты ғой өзі. Киіп көрші кән. Қалай? Міне, бұл әмше бұлар... Жаны бар адам құсап, кеші жаны бар адам құсап, көйдіңде жаның бар ма? Нап тапырақтап қаласыңдар, қазелден түстіңдер өстіп. Жөнде, мынаның иығын, жөнде, жөнде, мынаның иығын. Мынаның иығы кең сияқты. Кең болса ертең үш жемпірмен киесің ғой, қандай киіп жүресің мынаны әдемі болып. Жең келте сияқты ғой. О, жеңі келте болса сен бүйтіп жүрмейсің ғой ауылда. Бүйтіп жүрмейсің ғой. Қара мынаны. Асты не сияқты? Белі де жауып тұрады ертең сол киім әдемі. Жіберші. Бірінші атаның киімі болу керек та. Ей, атам құлақ естімейді ғой, киім әперді не амақшың болған. Енді құлақ естімейді, өмір бақи бір киіммен өтетін шығар. Соны айтамын ғой. Онысында есіп тұрғаным. Сен өзіңді тындырып аш бірінші. Өзім тындырамын мен, өзім тындырамын. Туфли бар. Абаш туфлиң. Бар, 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 кеңіздер. Несінші размер ана? 40-шы размер. 40 болса сап бере сал мен. Киінің сау ма, сап бере сал дегеніңіз. Киіп көрсей, киіп көрсей. 40 өзім размер киіп көрдім, неған білемін ғой. А, үйге барғаннан кейін сыймай қалды деп тағы жыланасың ғой. 40 мен размерім, өзім размерімді өзім білетін шығар. Қай жерің қандай размер екенін білемін ғой мен. Мынау. Сен киіп көрші беріп. Түйсі. Қойш кем, кім? Қойшы. Әке саған айттым. Қойшы деме саған. Ертең ебір жебі, ебір жебірің болып жүрмекшің ғой. Оңбаған неме? Осын жоғарыға көтерейін де бай жақын астын. Немене бәле анау? Жұрттың әс киімі асты есілді сен үсті есіліп. Ен теріс қарады киіп алған жақын асты есілгеннен кейін асты есіліп отыр. Бірінші нас киіп алыңыздаршы. Бер нәс киіп алыңыздаршы. Бер сәйсейді басынан. Рахмет. Бүгінгі сәлемдесудің тақырыбы екі жақсы қосылса дейді. Мен сендерге өмірде болған жағдайды айтып берейін. Ілгеріде Мұқағали атамыз бен Шәмші атамыз екі бірдей жақсы кездесіп қапты. Сөйтсе Көпен атамыздың кішкентай кезі, жас кезі қастарында тұр екен, сонымен Мұқағали атамыз айтты. Ой, сен сарбала, ана орыс фотографты шақырып кел. Үшеміз бірге сүйретке түсейік. Сенен бірдеңе шығады. Сен тарихта қалатын боласың деп. Түү, өмірде болған. Иә, өмірде болған. Жизінде кәдімгі. Сөйтіп Көпен атамыз фотографқа барып, ақшасын бүйтіп санаса 40 тиыны жетпей, екі бірдей жақсымен сүйретке түсе алмай қалған екен. Қап! Ой, әлі өкінеді дейді соған. Әлі өкінеді дейді. Ана орысты айтамын да, 40 тиынға жыламай, түсіресіз де болады ғой. Болады ғой. Шыда анада сапсары болған бәле түсіресіз де болады ғой. Мен орыс емес шығармын, сол орыс емес шығармын. Түсіресе алмайсың ба? Түсіргіш болсаңдар, қазір түсіріңдер, қара, жанында оңай адамдар отқан жоқ, елдің азаматтары отыр. Дұрыс айтады! Көпен атаны бір суретке түсіре алмасақ, неменесіне шығармыз? Әкел фотоаппаратты! Дұрыс айтады, әкел фотоаппаратты! Әкелеміз, ә? Не болса жа бір фотоаппаратқа, өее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 
Ойбай, мен бұрын домбыне барып көрмеген ба фотоаппаратқа? Қат жұмсайды ғой. Пәте берет дейді ғой, пәте берет. Дайындап тұрсыңдар болады осыны. Ойбай, дайындап отыңыздар, жақсылап түсіріп алайын. Қанеке фотоға сүрші. О, күш шықты. Әй, түсірдің ба? Енді апарып бер суретті. Апарып береміз. Ойын бітсін. Не саған, принтерім ба? 40 дейін бересің, сурет аласың. Рамеда, құрмет достар, біз қазір ғана кішкентай тарихты ғана қозғап өттік. Ал қазақтың тарихын қозғайтын болсақ, әрбір адамы тұнып тұрған бір тарих. Сіздердің алдарыңызда өнер көрсеткен миллион командасы әлі талай тарихты қозғайтын боламыз. Иә, біз бұны бүйтіп қалдырмаймыз. Күнде думан той болған Шымкент, жақсы ізгі ой болған Шымкент.
Қымбат достар, міне жалпы тағы да 1-4 ширек финалға келіп қалдық. Негізі шынымен де біздің осы демеушіміз жоқ. Жоқ. Біз ақшалай қолдап демеу атқан ешқандай ағаларымыз жоқ. Біз басымыз шымайтындар ғой. Демеуші жоқ деп әкімшілікке, басшылыққа кірген жер ғой. Месси ма, Роналдо ма барып ақша сұрау керек солар. Дұрыс, сөйту керек. Сөйту керек бірін. Жоқ, сендердің бастарың сай ма? Дапсыңдар ма? Сендер не? Месси, Роналдолар ерігіп жүр дейсіңдер ма не? Ақшасын босқа шашып, судың ақшасы дейді олар. Жарықтың ақшасы дейді. Каунслогы бар төлейтін. Дұрыс. Wi-Fi-ың өзі 5000 теңге. Олардікі тур бошар кішкен 7000 теңгенкі. Бутси алам дейді. Дұрыс. Шитог алам дейді. Дұрыс. Ақшаларды ала кетіп отыр дейсің ба? Ол олардан емес кінә, бізден міне кінә. Біз өзіміз ізденбейміз. Ізденбейміз. Еңбектенбейміз. Мысалы, кім бар еңбектенетін? Мысалы, Ернар Айдар. Ернар, міне қара, құрдасты қара. Құрдас қалай еңбектенеді? Қара. Көпен аға бар, бәріміз ақ құрдас, бәріміз қалай еңбектенеміз, қара. Көрдің ба? Қара, ол құрдас концерт беріп жүр жер жағалап. Билеті 2000 теңгеден. 2000, қара, 2000 теңгеден 700 орындық калькулятор шығаршы? 700. 700 орындық 2000 теңгеден. 1400. 3 сеанс береді ол кісі. 4200. Қара, 4200, енді 1200-сі аренда анау мынау суына, ақ нәскейіне сондайға кетті де. Таза 3000 теңге қалтасында. Бай, бар. Бұл үлкен жігіт айтып тұрған. Кішкентай қыздарды қара, сендер қалай еңбектеніп отырсыңдар. Мысалға, Мисс Қазақстан 2018 жылы Атырау қаласының қызы, 16 жасар қыз, 2002 жылғы қыз Мисс Қазақстан болды. Мақты. Қара, 16 жасар қыз Мисс Қазақстан болып отыр. Жасымыз болса 25-те. Бір Мисс топ көрген жоқ қой. Болған жоқ. Ят. Ол қыз негіз допинг қолданған ғой. Допинг? Допинг қолданған ғой. Қайдағы допинг? Енді қарашыш, өтірік кірпік жабыстырып алады. Бетіне майкап, ернін ісіріп алады. Шашын бойды, нан барлығы допинг қой. Адам алғасын өзінің табиғи сұлулығымен алу керек. Әдемілігімен алу керек. Бірақ қолмен ұстап көрмегесін, сен бейсің ғой бір жаман жер. Жоқ, бұл ренішіңді түсініп тұрмын, Сәуле. Сен де қатыстың, ала алмадың, бірақ қолмен ұстайтын сен емес. Қолмен ұстайтын адамдар бар. Қарсы алыңыздар, теле жүргізуші Алмас Алтай! Қалайсыз? Бәрі жақсы. Есі ауыстап көріп ау ма? Алмаса қойыңызшы, әйеліңіз бар мысыз ба? Кешір, түсіме қалым. Әйеліңіз бар мысыз ба, ұстағаныңыз? Енді әйел болғанда қалай батысың, мен тек қана ана есі ауын пиджагының материалы ұстап көрінен отырмын. Ал қызшы? Қызды да енді ол қызыңда материал қандай болған қарау үшін ұстаған едік қой. Ендіше өз қолдарымен ұстамайынша сенбейтін ауылдың балдары. Құрметті достар, көреміз. Ауылдың бюджетінің барлық ақшасын букмекерлік кеңседе қадалып алған әкім. Ал құрметті ауылдастар, мына соңғы 500 теңге алып кімде қандай мінене бар ал? 20-35 тікші. 20-35. Байқа бәке, шықпай қалса тағы бір ай сусыз отырасың ал. 11 ай сусыз отырып қой, бір ай ұстаймыз, құрсыш. 20-35 алшы ма қарнасы. 20 шықты. 35. 35. 5-5-5-5, 35. Бер, 35. Сау ош. Не ол? Судың ақшасын қайтарып алдым. Әкім мырза, құнықпаңызшы. Көтеріш құттай, асфальттың ақшасын қайтарып алдым. Достар, пойызда адамның жынына тиетін осындай сатушылар өте көп кездеседі. Ойыншық аламыз, ойыншық аламыз. Маған пистолет! Маған пистолет!
мы? Алмайсын. Ой, пистолет. Алмайсын, пистолет. Пая. Пая. Алмайсын ойыншық. Ма, пая. Алмайсын ойыншық. Үйде толып тұр ойыншығың сенің. Пая алайсын. Алмайсын ойыншық. Пая, ма. Алмайсын, мен саған айттым. Пая алайсын. Қайда айтам бол, тыңдамай. Пая алайсын. Алмайсын. Ой. Ұйықтатпадыңдар ғой. Ей, вақтыдан кетір шаршап. Қанша мынау? 2000 теңге. Бес әкелме. Жыламаңдаршы болды, шуламаңшы. Капрон аламыз, колготки. Капрон алам, колготки алам. Құрмет достар, соғысқа ұйықтап қалған батыр. Я-я-я, бәке, кәтім, кәтім, қазмай, аяқтың кеуіп шықпатым, мінем. Әрбір отырыстан кейін есім білмей сол үйде қонып қалатын балдар бар. Сонымен отырыс болған үй келесі күн. На балдар тұрмай ма екен? Тұратын шығар, шешейік. Шешейік. Сәлем бірде, апа. Олеш салам. Сау мәйкім а? Амансын ба? Қолайсыздар. Жақсы, қалайсың өзің? Жақсы. Кел, шай отыр. Жоқ, жоқ, ішіп кеттік. Баука жоқ па, апа? Баукасы кім? Ондай адам тұрмайды ғой біздің үйде. Тұрмай ма? Жоқ, ондай адам тұрмайды біздің үйде. Кім деген балаңыз бар, апа? Нұрхат деген балам бар, үш оқиды мектепте қазір. Басқа балаңыз жоқ па? Бала оған 2 жасар, енді 2 жасар бесіктегі балам бар. Соң құрдастар едік қой. Өскесін айта қой, сол бізге келіп кетті деп. Қазіргі заманның қатты дамығаны соншалықты, тіпті мейрамханада ет алып келудің өзі шоу ойналып кетті. Сонымен елестетейік 2020 жыл мейрамханада. Сонда бәрін түсініп тұрым, өте жақсы биле, өте жақсы шоу көрсетіп отырды. Бірақ мынау ас беруде бір түрлі екен енді. Дұрыс қой, кезінде де атамыз шоумен болған ғой біздің. Құрметті достар, жалпы осы ойын соңында Есен ағамызға және Қазақстан ұлттық арнасына біз рахмет айтқымыз келеді. Осынау кішкентай ауылдың балаларын 14 облыстың алдына шығып, Жайдарман деген осындай деп көрсетіп жатқан, осындай Боранқұл деген ауыл бар деп көрсеткен 14 облыстың алдына мақтан қылған ағаларымызға алғыс білдіреміз. Қаяқтың 14 облысы? 16 облыс Қазақстанда. Оң көйтсам? Қазар алқасының мүшесі Берік Олин мырзаның өзі айтты. Сенбесеңдер қараңдар. Тек қана Шымкентте тұрмайды ғой, 16 облыс бар, білесіздер. 16 облыс бар, 16 облыс бар. Көрдіңдер ма? Ой, сендер бұл кісіге өйтіп әзілдемеңдер. Бұл кісі дейтін Темірхан Жүргенов атындағы өнер академиясын бітірген. Бітірген. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетін бітірген. Бітірген. Тағы да бір екі жерден бірдеңе бітірген бұл кісі. Бітірген. Сол біраз нәрсе бітіргенде, бірақ географияны дұрыс бітірмей қалған да бұл кісі. Бұл кісі әдейі айттыр, көрдің ба? Мына қазір Жайдарман дамыған. Шетелдің адамдары қарайды. Сол қара отқан кезде 16 осы, мә, Қазақстан жер үлкен жер екен ғой Қазақстан деген деп айтып қалсын деген. Дұрыс, қалай ойлап тұр. Осы ойыннан кейін айтады, Қазақстанда 40 қала бар дейді. Айтады. Сосын неше ауыл бар дейтін едіңіз? 17-ші облыстан келіп тұрған Боранқұл құрамасы. Бұйыртса көрсеміз. Біздер бай-бай
ау жақтан да сол жақтан да билеп шығамыз. Шымкент үшін барлық жерде біздер құрамыз. Көрерменді күлдіруді бізден сұраңыз. Сіздер күткен байылдары біздер боламыз. Біздер бай, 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 қыздар ай, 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 ай. Біздер бай, бай, байдың балдар ай. Қош келдіңіздер осы кешке көрермендер ай. Кеш жарық ұлы дала көрермендері! Бай болсаң балам. Осыны бір өзімізге патенттеп алу керек еді. Көбісінде сұрақ туындауы мүмкін. Мыналар неге тойдың әнімен бастады деген де? Бізде үлкен жаңалық болып тұр. Біздің командамыздың еркесі. Командамыздың серкесі. Командамыздың кенжесі. Біздің командамыздан ең әдемісі. Ұлан үйленді. Ойда емесің, қалды емесің, арқа бәрі. Домик. Ұлан енді үйлендің, дұрыс па? Енді бірақ көбісінде сұрақ туындайды тағы да. Неге мына бала жасы 20-ға келіп, арасында үлкен-үлкен жігіттерінен озып, неге ерте үйленіп кетті деген сұрақ туындайды. Шынымен неге ерте үйленіп кеттіңіз? Ішім пыс кетті. Ішім пысқанда да былай ғой енді. Біле білсеңіздер, менің әкем жайдарман ойнаған. Менің әкем жайдарман ойнап біте салысымен, фук, өмірге мен келдім. Ары қарай жайдарманды мен ойнап кеткем. Ертең енді жайдарманды мен ойнап біткеннен кейін фук. О, мында дұрыс енді. Фук. Фук, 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 фук. Бір команды дайындап ұстағасың ғой. Бәрі жайдарманның қамы ғой деп отыр. Беташарды өткізіп алдық, аман есен беташарды өткізіп алдық. Бірақ бір қызығы, беташар өтіп, кешке таман Ұланды Астанаға пойызға салып әкетіп қалдық. Иә. Сол дұрыс болмады негізі. Я неге? Үлгіре алмай қалдық қой іште. Ей, неге үлгіре алмай? Палау жеуге үлгіре алмай қалдық деп отырмын, ешқайсымыз жеген жоқпыз. Е, Ұлан, біздің оңтүстікте үйленген жігіттің тойында пісірілген палауды өзі жемейді. Наурызен, палаудан да басқа нәрселер бар ғой. Не ол? Лағман. Қош, тез-тез айт. Тез-тез ойнап кетіп қайтайықшы үйге. Асықып тұрмын да, сәлемдесудің кейін үй тапсырмасын бірде ойнап тұрсақ болмайды. Болмайды, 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 болмайды. Түсінем бұлар, бірге, түсінем еді. Менің екі қызым бар ғой, үйленген басында үйсіп асығады енді. Одан кейін екі қыз болғаннан кейін жайдарманға қарай асығады бұлар кәдімгі. Жоқ, Ұлан енді асықпа сен, асықпа. Ертең тойды аман есен өткізіп алайық. Тойға шақырсақ қонақтарды. Айтпақшы, тойға шақырамыз сіздерді, барлықтарыңызды. Қазылар алқасы сіздерді шақырамыз тойға. Кімдерді шақырасың? Айтсай ал. Береді-ау, береді-ау дегендерді шақырып жатырмыз. Әкеп қалады осы, көп әкеп қалады осы дегендерді шақырып жатырмыз. Енді тойға Мәди Маратбек аға сіз шақырып жатырмыз. Енді нормально әкпелен шығарсыз, енді көреміз енді. Тойда енді сізде бір қызметте болыңыз, қонақтардың бәрін отырғызыңыз. Жаңағы жоқ, дауысыңыз әдемі ғой енді сіздің. Құдалар оң жаққа, нағашылар сол жаққа, мен өшіріп отырсылайын деген сияқты ғой. Мен өшіріп отырсылайын. Жайғастырасыз, Еркебұлан Мырзабек. Еркебұлан Мырзабек, сіз той жүргізесіз. Күшті, иә. Қазір енді ақылбай жігіт жіберетін шығарсыз, иә. Сіз той жүргізуге шақырамыз, тойды сіз жүргізесіз. Қазақстанда сізден асып мықты жүргізетін тамада жоқ. О, міне. Жоқ сізден асқан. Мақтанған білдірмей отыр қарсы. Ойнап айтам. Марат Оралғазин деп келіңіз қасыңызға. Берг аға. О, Берг аға. Сіз шақырам енді Берг ағаны қарсы. Бой десе бой бар, түр десе түр бар. Мұскулдарын айтшайсың. Мұскул. Күшім мықты әшке таққаны болмаса енді үлкен кісі ғой енді. Сіз шақырам, енді біздің тойда төртінші тостан кейін сәл қызып қап төбелес шығаратын ағайындар бар да. Сізге айтарымыз, мықтысыз ғой енді, соларға қосылып кетпеңізші мақұл. Сон енді дәу адам деп жүрген бір тілі болма деп жатқаным ғой енді. Иә, Бахтияр Бәкен аға. Сіз шақырам тойға, енді сізге ешқандай қызмет не емес. Қазір ғана жүрегі жағымда тұрған нәрсенің бір он шақтысын әкеп берсеңіз болды. Сол сізге ғана. Көпен аташы, көпен. Көп, ой, бар. Енді аузы дуалы кісі бұл кісі енді тойымның енді басында енді жастармен бірге лавсторияға түсіп айтайық жүріңіз кеттік.
Бата деген ғой, бата. Енді есін аға, сізді енді жайдарманның президенті ретінде емес, жездем ретінде шақырып отырмын. Екінші әкемсіз ғой сізде. Складта тұрасың. Дұрыс, бәрін шақырып жатсында бізде тағы бір қуаныш бар. Байқап тұрған шығарсыңдар, біздің командаға жаңадан қыз алдық. Аида дейтін қызды алдық. Иә. Міне. Мен үйленетін кезде осындай әдемі қызақ бала дегенсіңдер. Енді дұрыс қой? Ей, ұлан, дегенде үйленгеннен кейін саған барлық қыз әдемі болып көрінеді. Олай болса, тойдың болғанынан болансы қызық. Кеттік, достар! Кешір, достар. Достар, бұрын жүрген қызының туған сіңлісімен жүріп жүрген жігіт. Сендерің осы джемперлерің тозбайды екен жеді. Достар, қазіргі таңда көп жастар өзінің қандай туысқандары бар екенін білмейді. Сонымен қарапайым отбасы өздерінің немерелеріне тәрбие беріп отырған атасы. Ұрыспаңдар болды. Сендер туысқансыңдар бір-бірлеріңмен. Қандай туысқан? Сен нағашысың, сен нағашысы боласың. Нағашы. Сен мен нағашы, мақал. Бұл нағашы, сен нан ұруға болмайды, қолын қалтайды, бұл жиен саған. Бүйт қалады қолын, қалдыра қалады мен осы. Жиеннен туған жиен шар дейді бұндайды. Шар, но. Шар емес мені. Сен шарсың. Шар емес мені. Шар, но. Қалдырасың не. Әй, болмайды. Мұнау сендерің бөлелерің. Бөле, бөле. Сендерің бөлмейді тауы бізге. Ей, кеш бер, мені. Мынау сендерің бауырың. Мен туған інің ғой. Қыз алыспайтын туысқансыңдар бір-бірлеріңмен сендер. Мен қыз алыстадым ма, құта болады. Ей, жоқ, алып бәрің туысқансыңдар бір-бірлеріңмен. Қыз алыспай ма не? Алыспайсыңдар қыз. Қадырадым. Сіз кім боласыз? Мен сендердің нағашы аталарың боламын айналайын. Нағашы деген не? Нағашы ата, міне көрсетші сендерге, міне арнайы сендерге, міне өлең жаздық, міне қаш, міне қаш. Шешіңнің әкесі не дейсің? Нағашы ата деп айтама. Шешіңнің шешесі не дейсің? Жас үлкеннің жезенің жезетіне дейді. Нағасы деп айтамын, мақал. Ата, ана құташаның не дейдіңіз? Бірінші шешенің шешесін біліп ашы сен бірінші. Қымбат достар, ойын соңында жалпы көбісі айтып жатыр, жаңа ұлан неге ерте үйленіп кетті? Нұрым сенен озып бірінші үйленіп кетті деп жатыр. Енді оған жауап болсын. Мен енді осы команданы құрадым, команданың атын қойдым, осы командалардың барлығын, жігіттердің барлығын үйлендіріп, сосын барып үйленсем деймін жігіттер сендер. Ай, қой Нұрәке, сіздің жасыңыз қазір біразға келіп қалды, өзіңіз 30-ға таяп қалдыңыз ғой. Біздің бәрімізді үйлендіріп боламыз дегенше, өзіңіздің тойыңызда андай болатын сияқты, Нұрым плюс пәленше 60 жас деген сияқты өтеді. Енді шынымен не үшін үйленбей жүрсің? Бір мақсаттарға жетіп алайық, сосын үйленемін, уәде беремін сендерге. Сіздермен бірге болған байдың балалары 2018 жыл. Ешкере! Ай! Не болды? Най жерін бас берді бай! Йоу! Қызыл Орда құрамасы! Жоғары лига! Кет қалеке! Кетей не айтып атсыңдар? Әліке, әнің сөз осындай қой? Әнің сөз сондай ма? Білмейсіз бәне? Мен білем! Қай жерін білесің? Мен жерін білем, қазір қарап отыр! Тыңдай! Осы жерін ғана білемін! Болма? Иә! Біз әннің сөзін толық білем қосып айтамыз деген жоқ. Қайырмасы ғой, қайырмасын бірге айтайық. Кеттік! Жайдарманда, бауырлармен бауырмал жайдарманда. Құрметтеуге әдемілік сай жандарға. Арнайы келген бізге арман бар ма? Жайдарманда, әзіл қылжың әсемімен жайдарманда. Сағынада күлкіні ойналғанда. Тамағымыз тәнсіз қалып байланғанда. Кеш жарық ұлы дала көрермендері! Кедей болсаң жасыман.
үйден шығады. Қазіргі жастарымыз кедейленіп баратыр. Дұрыс айтасыз. Бірінің сөзін бір аңдап, күннен күнге майдаланып бара жатыр. Майдаланып баратыр. Я, дұрыс айтасыз. Кедейленіп бара жатыр. Яғни рухани кедейленіп бара жатыр. Кезіндегі батырларымыз, ата-бабаларымыз қандай болды? Кезінде қажымаған білесің бе? Бір өгізді көтеріп алып, лақтырып жіберген кезде халық деген таң қалған жоқ. Таң қалды. Артынан соның допинг ішті бірдеңе деген әңгіме болды ма? Болмаған ондай. Анау ауылдан шығып кетсін деп болмау ондай. Болмаған мүлдем. Болмаған. Әй, әй, Наурызбай батыр келді, Қабанбай батырға ассалому алейкум деп айтты. Екінші қолың запатломанер пышақ тығып алды ма? Болмаған. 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 Әй, ол былай түсі қаны күнек. Бір қыз үшін бір батыр, бір батырдың атынан жебе аттаған ғой. Болмаған ғой. Болған ғой ондай. Қалай болған? Төлегеннің атынан Бегежан оқ атқан ғой. Сол біреу аққаны болмасайшы. Жалпы достар, бүгінгі күн, ертеңгі тарих болып жатыр. Дұрыс айтасыңдар, жастар. Бүгін не істесеңіздер, ертең соның немере шөберелерің айтып жүреді. Сонымен 2050 жыл өзінің ата-әжелерімен мақтан отырған немерелері. Ол бұлай тұрсын, менің атам кезінде түнгі клубта кәләншік болып жұмыс істеген. Қош, менің әжем бар ғой, шашы мына жерге шейін розовый болған. Ал менің екі әжем болған. Ешқандай да дыдық емес, біреуі нағашы әжем, біреуі өз әжем. Осындайдан құдай сақтасын негізі. Түрің сенің макияжы шалдай. Әй, не ауыз? Әй, жігіттер, сәлемімізге шықпай ақ қойдыңдар. Мақұлдып келістік. Бірақ артта тұрмын, шыдамадым. Не болды? Шіріп тұрсыңдар ғой. Шіріп тұрған, шіріген деген жақсы емес пе? Жақсы. Иә, жақсы сөз ғой. Әй, шіріген деген білесің бе? Жердің шірігені құнарланғаны. Жемістің шірігені піскені. Ал піскен деген ол тәтті болғаны. Ендеше тәттілер құрамасы келеді. Құрметті достар, сыр елінен сырлы әзіл болсын. Сонымен үйіндегі шындықты ешқалай жасыра алмайтын қыз қысында. Таныстырсам өзімді, Алқаш Сәбиттің қызымын. Достар, барлығымыз Қызылорданы Қобыз елі, Қорқыт елі деп танимыз. Ал бізде көбінесе отырыстарымыз осылай өтіп жатады. Тартады екенсіз да? Ана карие глазаны тартып бересіз ба? Твои карие глаз. Өзінің ауылында өтейін деп жатқан, жыр мүшайрасына қатысайын деп жатқан ауыл әкімінің баласы. Міне әке көріңіз, ауылға ауыз су газ тартылмаған, электр тоғы от болып жарқылдаған, жолдары шұқыр-шұқыр, ойдым-ойдым, бөгде адам бюджеттерін артылмаған, ал енді не дейсің, қалғынмаған. Мынау дұрыс емес сияқты, мына бір-екі жерін жөндеп жіберейін ба? Мына енді енді оқып көрші. Ой-ой, ауылға ауыз су газ келейін деп тұр, электр тоғын жәп-жәрік қып берейін деп тұр, жолдарды теп-тегіс айнадай қып, әкім нұрын ауылға төгейін деп тұр, енді мүмкіндігіне қарай көрейін деп тұр. Ай-бай. Достар, жалпы отбасымызда барлық тіршіліктің қызатын кезі бұл анамыздың ұялы телефонмен сөйлесетін кезінде. Сонымен отбасыда болған оқиға. Әлі, айтып отырмын ғой, ана келді ал деймін. Аяғың шоқ кетеді деп отырмын. Сол келді алсаң, сол келмеді екенде өзіммен неше рет пайдаландым, соны сатып алшы. Әй, қойсаңдаршы. Қойсаңдаршы шамалы. Телефонмен сөйлесіп отқан жоқпыз ба? Мына балдар ғой, телефонмен сөйлескен кезде үсті арқалары қосады, бір-бірімен не қылады айтады. Ойбай, ойбай, ойбай. Әй, не болды? Әй, бір адаммен зат сата алмайды қой жерде. Әй, бір телефонмен сөйлесіп ал. Топырлаған балдардың бәрі туғаннан гөрі бір қыз туған көрген. Анашым, анашым. Не болды? Тамақ жейм. Тамақ жеп құмың же. Құмың же бар. Әй, саған өлем деп жетеген жоқ па тамақ? Не дейсің? Анашым, отырысқа баратын ақша берші. Ақша берші. Сат мені. Манан кесіп-кесіп сатса қорағайда мен. Шаршаттыңдар сендер мені. Еліміздің барлық кинотеатрларынан көрдіңіздер. Бизнес по-маханский. Рахмет, құрметті достар, соңғы болып жатқан жағдайларды біз хит әнімен жеткіземіз.
бүлдіршіндер қазақша сөйлейді. Шетелдіктер қазақша сөйлейді. Руым қандай? Руым Қоңыратым. Ақсақалдар қазақша сөйлейді. Шаңғырағың биік болып, топырағың торқа болсын. Депутаттар қазақша сөйлейді. Қазақ тілін білуге міндетті және тиісті. Бүлдіршіндер сөйлеп тұр, шетелдіктер сөйлеп тұр, ақсақалдар сөйлеп тұр, тек бір адам сөйлей отыр. Енді өзіңіз көріп отырсыз ғой, үйреніп жатырмын. Министр қазақша білмей, қазақша білмей. Құрметті достар, Қызылорда қаласының жалпы 98% таза ана тілінде сөйлейді. Сол қызылордалықтардың биыл қаласына 200 жыл толғалы отыр. Дұрыс айтасыр, биыл біздің Қызылордаға 200 жыл. 200 жылдыққа байланысты түрлі бағыттағы бізде шаралар өтеді. Келіңіздер. Бірінші шара 200 шақырымға жүгіруден марафон өтеді. Дұрыс. Сосын 200 жылдыққа байланысты 200 автокөліктен құралған автошеру өтеді. Сосын 200-дер арасында сайыс ұйымдастырайын деп отыр. Бірақ оған әлі ешкім тіркелген жоқ. Қызылорда құрамасы. Рахмет. Жайдармандағы тұрақты жұмысы бар топ сахнада. Қайырлы кеш, достар! Достар, осымен 3-ші жыл жоғарғы лигадамыз. Оның алдында 2 жыл алғашқы айналымда сүріндік. Мына араларыңызда Тальгадың әшетханасын көргендер бар ма? Бар ма? Бір ыңғайсыз, е? Егер де бүгін біз ары қарай өтпесек, бізге одан да ыңғайсыз болайын деп тұр. Шашырап барсам жаққа. Қойшы. Сондықтан да, бүгінгі ойында бізге көмектесуге мәжілістің ең жас депутаты. Ойбай! Машинистің креслосынан депутаттың креслосына дейін өз күшімен өскен. Түф! Колледждің дипломымен мәжілістегі жауаптарға қанағаттанбай жүрген. Геннадий Геннадьевич Шипаскек шақырды. Гена, зал мына жақта. Жоқ әлде жаңадан бір заң шығарып, залға қарауға бет жоқ па? Жоқ, жігіттер, маған сахнаға шығуға мүлде болмайды. Бастығын көрсе ұрсап. А, сіздің бастығыңыз Жайдарман көре ме? Әрине Жайдарман көреді. Жоқ, жігіттер, басқа бастық айтам, бас болмес, болмес. Барыңдар, барыңдар, бар, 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 бар. Басқа бастық па? Басқа бастық па? Бізді ойлық болды. Жоқ, неге шақырғанда жігіттер мен? Неге шақырғанда, сіз қазір мәжілісте хитсіз ғой? Бір халықты таң қалдырайық деп ек. Жігіттер, өзге ұлт өкілдерін Жайдарман сахнасына, мынандай залға бір әкеп таң қалдырмайсыңдар сіздер. 11 мәжілістің залдарына бір таң қалдырмасыңдар. Ояқтың өзінде де өтпей жатыр қазір. Уақта қазір өтіп қалғаны қазақ пен қазақтың таза бір-бірімен қазақша сөйлеп жатқандар ғой. Жігіттер, дым режимендер, мен сендерге көмектесе алмаймын бүгінгі ойында. Ей, билік деген адамды өзгертеді екен ғой. Өзгертеді. Әй, кезінде тепла болса, ана банкада картопты бірге бөліп шейін. Досым, бүгін бізден бас тартты ғой. Әй, Гена, есіңде ме? Талай тепловозбен кетіп баратып, арайлап атқан таңдар бірге қарсылаған кездеріміз. Әй, құлақтарын жамдыр. Анау саляк ұрлаған кездеріміз есіңе шығып кетті ме, Гена? Әй, анау жатын бөлмесінде бірге демалып күтіп жататын кездер есіңе шығып кетті ме, Гена? Әй, сәйгүлік атқа мінді деп өз жұртыңды ұмытпа. Жарай, жарай, жігіттер, көмектесемін, бірақ мен бүгін түрімді өзгертіп шығайын. Келістік па? Жарайды.
Ендеше келесі сайлаудан кейін жайдарманға қазылар алқасынан көріп қалатын теміржолшылар кетті! Достар, тамашалаңыздар, өсекші вокзал диспетчері. Құрметті жолаушылар, Маңғышлақ Астана бағыты бойынша кетіп бара жатқан 37-ші пойыздың 8-ші вагондағы Гүлназдың аяғы ауыр. Кімнен екен білмейді, сақ болыңыздар. Достар, теміржолда да өзінің букмекерлік кеңсесі бар. Сонымен тамашалаңыздар, теміржол вокзалының кассасында. Сәлеметсіз бе? 24-ші пойыз жарты сағатқа кешігіп келеді. 10 мың теңге тік жіберіңізші. Ей, бауырым, шатаспа, шатаспа. 24-ші пойыз мүлдем келмейді деп тікші, жыбы. Отасың. Оны қайдан білесіз? Сол пойыздың машинисті емессің ба? Достар, жақында Қазақстан Иранға жемқорлықпен қарсы күресуді үйретеміз деді. Сонымен тамашалаңыздар семинар тренингте болған оқиға. Саламатсыздар ма, тренингке қош келіпсіздер. Қысқаша түсіндіріп өтейін. Мына біз істеп жатырмыз ғой, соның ешқайсын істемеңіздер. Тренинг аяқталды, сау болыңыздар. Аға, бір сұрақ қойсақ болады ма? Жо. Келсек аға, келсек. Достар, көреміз, әкесінің пойызын соғып алған бала. Әке, мен сізге бірдеңе айтсам бар ғой, сен сенбейсің маған. Дәл осындай сөзден кейін сен дүниеге келдің, не болды айта бер. Әке, сіздің дипломыңызды кеше балаларға мақтанып айдайын деп соғып алдым. Дипломыңызды соғып алдым? Әй, қуасың ба, қай жерге соғып алдың? Ақордаға. Ақордаға? Иә. Әй, ол жақта реніш жоқ қой, қалай? Ақордаға дипломыңызды келе жатқан көріп бірден реніш алып тастады ғой. Ой, қуады мынау, естиміз енді. Ақордаға соғып алдым. Келіңіз, сізді шақырып жатыр, әкеңмен кел дейді. Қайда? Ақордаға. Көрші, қайда кеттің? Ана баламның арқасында Ақордаға шақырып жатыр мен. Ой, сенің балаң бір жерден тез шығатын білген мен. Елдің маған сондағы рахмет. Достар, сәлемдесуіміздің тақырыбы екі жақсы қосылса. Биыл жайдарман маусымында Қазақстандағы ең ірі деген екі компания маусымға түсті. Оның біріншісі Қазақстан теміржол ұлттық компаниясы, екіншісі Өзен мұнай газ. Дәл осы сәттен бастап басқа ірі компанияларға челлендж бастағымыз келіп отыр. Құрметті Кигок, Қазатомпром, Қазмұнайгаз, BI Group, сіздердің компанияларыңыздың атынан жайдарманда командаларыңызды күтеміз. Құрметпен Қазақстан теміржолы ұлттық компаниясы. Ұлттық арнада ұлттық компания. Рахмет, достар. Жоқ,
саясатқа бостан-бос пиар жасап жүр қой. Костюм шалвар кигендердің әңгімесін айтпаймыз. Айтпаймыз. Костюм шалвар кигендердің әңгімесі алысқа барып жатқан жоқ қой. Әрекетше жартылай финал ұшып кете береміз. Костюм шалвар киген өздерді алысқа барып жатқан жоқ қой. Шет-шетіне жауап салып жатқан жоқ қой. Өзіміз мен өзіміз болайық. Бетперделерін шешіп тастаңдар. Кітаптан жаттаған сөздерін түкіріп тастаңдар. Өзіміз мен өзіміз болайық. Лағайық. Олай лақпаймыз. Енді шындықты айтамыз. Айтамыз. Ештеңе жасырмаймыз. Жасырмаймыз. Шындықты айтуды өзімізден бастайық. Бастайық. Мен айтам. Айтам. Сенің мейкаппен айналысатыныңды айтайық. Білемін? Білмеймін. Сенің онда наращивание ресницпен айналысатыныңды айтайық. Білемін? Білет. Кім айтып қойды? Сен ба айтып қойған? Жоқ. Кім айтып қойды? Десе тауып алайық. Жазасын берейік. Ол кім сені өсектейді? Дәгелі. Не болды, бірақ? Неге айтасың? Мен айтқан жоқпын. Мен айтпаймын ғой, есет. Мен қасыңда жүрмін ғой. Халық көп, мен айтқан жоқпын, есет. Өтірік айтсам аспаннан қыз түссін, басым соғып түссін. Сен кімді ақымақ көріп тұрсың, ей? Сені? Ашық ауыз кілең. Іштеңе ауыздарыңды сөз тұрмайды, іштеңе айтуға болмайды сендерге. Ақыры шындық айтылған кез, соңына дейін айтыңдар, соңғысын айтыңдар. Не дейміз? Ой, білесіңдер осы сценарийде дайындалдық қой, күші айтшыш. Біздің Есет колготке сатады! Ей, елге оралайық, елге оралайық. Ақтөбеде не жаңалық болып жатыр? Ақтөбеде жақында Төреғали Төрәлі концерт берді ғой. Концерттің атауы қатемді кешіріңдер дейді. Жігіттер, ол концертті кім жүргізетінін білесіңдер ме? Кім? Жаңағы Төреғали айқайласып қалған шал. Ал концертті қалай бастайтынын білесіңдер ме? Қалай? Смокингпен ат шығып та Төреғали шықсын ба? Мені қойыңдар. Сендер бізді бұл ойынға кім қолдап отырғанын білесіңдер ма? Кім қолдап отыр? Ұлттық Дельфи комитеті қолдап отыр бізді. Дельфиндер жасасын. Біз қателесіппіз, дельфиндердің қатысы жоқ екен оған. Енді Ұлттық Дельфи комитеті немен айналысады? Немен айналысады? Немен айналыспайды дейді олар. Немен айналыспайды олар? Барлығымен айналысады олар. Жастарға болсын дейді. Болсын дейді. Жастардың шығармашылығын дамытады олар. Мысалға сен домбыра тарта аласың ба? Я, тарта аламын. Сен домбыра тартатыныңды кім біледі? Бірақ оны ешкім білмейді. Кімге керек сен? Домбыра тартатын ешкімге керек емес. Ал Ұлттық Дельфи комитетіне керек. Керек. Олар сенің домбыра тартатыныңды барлық әлем білетіндей дәрежеге жеткізеді. Олар жастарға болсын дейді. Былай келгенде мысалға халық кім олар? Кіммен салыстыруға болады? Олар деген былай келгенде барлығын жасап жатқансың енді. Олар Нұр Отанның демеу версиясы ғой. Жігіттер, Дельфи комитетін мақтайық. Мақтайық. Дельфи комитеті молодцы, қалғандары голубцы. Баланың әңгімесін бізді айта аламыз ба? Алдарыңызда Ұлттық Дельфи комитетінің құрамасы. Біз комитетшік біз. Біз комитетшік болғансыз, ешкімде қорқпаймыз біз. Біз қорқпаймыз, біз қазір тұрамыз да әзіл қазылар алқасында отырған кез келген қазылар алқасының мүшесімен әзілдесе аламыз. Қайсысын алсақ болады? Мысалға Берікөлі Мырза жоқ екен, сол кісіге әзілдесек. Онымен қалай әзілдесесің, өз жоқ қой. Қызық емес қой, өз болмаса. Дұрысы біреулер айтып барады, болмаса көретті. Сонымен қазылар алқасының тұрақты мүшесі Берік Уәли әйгілі рэпер Джах Халибті қызын тартып алды. Мы оставим наши чувства далеко за кадром. Берік обнимает потихоньку. Біз комитетчик, біз я! Жүз жасқа толған қарияның туған күнін жүргізуге тапсырыс алып қойған асаба той иелерімен сөйлесуде. Атменасы не сапа? Қалай аяқ асты атмена оқып алады ол? Бір минут апа, құрметті қазақ тілінің жанашырлары, мен негізі атмена деген сөздің орнына қандай қазақша сөз қолдану керектігін білем. Әзілді атмена деп айтылмаса, әзілдің дәмі кетіп қалады, соны ескерерсіздер. Тек сіздерді күлдіртудің қамы қазақша айтса күлкілі емес болып қалуы мүмкін ол. Жо-жо, сізге емес, апа.
Жой енді апа, жасы келген мен түсінем ғой апа, оны банк түсінбейді ғой апа. Концерттің соңын аяқтау білмейтін жүргізуші. Бітті! Бітті! Кетіндер! Дым жоқ басқа айтатын! Мұлға аппаратура жина кеттік! Водитель подъехал! Мұлға тез! Құрмет достар, қателіксіз пенде болмайды. Аяз атаны өз деп пенде. Сонымен қатты-қатты қателесіп кеткен Аяз ата. Әй, не болып атыр? Бата болып атырды. Біліп тұрмын ғой бата екен. Бүгін нешесі? 30. Мәшәй, күтіп болма. Ненің 30-ы? Шілденің 30-ы. Бәсе жан күтіп. Амин, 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 амин. Шанадан искра шығып жүр, содан ақ білмедің қыс келмеген. Амин, амин, отыр, отыр, отыр. Отыр, отыр, отыр. Отыр. Әй, қарындас. Әй, оқу отыр, түш. Әй, тұра тұр. Қарындас. Қуа ма? Әй, басыңа салфет қойып алған не? Әй, енді мен қыз бала емеспін бе? Қыз балаға шашын көрсетіп отыр болмайды. Сонда өлмейсің бе? Аяз атам ғой, қаяқтан білем мен. Әй, той садақа деген қыз бала орамал тағып жүру керек емес пе? Әй, мен енді үлгермей қалдым ғой. Әй, орамалым жоқ болса, маған тақпақ айтып бере салсайшы, менде мынаның ішінде орамал жетеді ғой. Құрметті достар, қазіргі таңда тойларда шоу жасау сәнге айналып бара жатыр. Сонымен от шашудан шоу жасайын деп байқамай тойхананы өртеп алған. Су, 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 су! Дима, сенің! Не істедің, тойхананы өртеп жібердің ғой? Шоу емес пе? Бетей басты, айта бермес пе? Қаяқта біле өртеп кететін ғой? Баламның қуанышын құрттың ғой сен. Әй, лапылда шығып жатыр едің, не болды? Мейрамхана өртеп кетті ғой. Не істеймін, шоу емес пе? Сонда айта бермес пе? Әй, асаба өртеніп жатыр ғой. Ол асаба той басталғалы өртеніп жүр, ол жүргізе алмайтын бірдеңе ғой деген тіптен. Не болып кетті мына? Жанарым. Я! Шықпаймын! Қабылдамаймын заказ! Жеті жылдан кейін шығамын! Е, құда! Әңгімесі жоқ! От шашуды өлтірді мына бала! Қашан бітеді? Кредитті тамақ ішейік мейрамханаға! Әй! Бұл бітпейді! Тамақ ішпейміз, бітпейді, бұл шоу емес, мейрамхананы өртеп жіберді мынау. Әй, келін қайда, келін? Уайымдама, уайымдама, келін аман қалған, келін аман қалған. Келін мынау мейрамхананы өртейтін кезде келін далада темекі шегіп тұрған, келін аман, келін аман. Әй, қыз жолдас қайда, қыз жолдас? Қыз жолдас темекі шекпейді, келіншіден. Ақтөбе жасыл қала жайнаған, көркіңе келбетіңе тоймағам. Сағынып сұлу әсем қаланы, көрмесем бір сәті. Құрметті қазылар алқасы, бізден білікті тіл маманын жасаудың қажеті жоқ. Біздің тілден қате жіберген жерімізден қазақ тіліне ешқандай қауіп төніп тұрған жоқ. Біз өзіміздің жайдарманымызды ойнаймыз, үйге қайтып кетеміз. Бітті! Кетіндер! Дым жоқ! Азат, ноутбук жинап кеттік! Водитель подъехал! Пирамидада Фемида! Элемент командасы тек қана Семейдің емес, бүкіл Шығыс Қазақстанның намысын қорғайды. Қазір айтылатын өлеңнің сөздерін барынша елестетіңіздер. Мына жер
келгенше қыздар билеп жүр, акробат жонглер бар. Төбеден гимнастар секіреді, астыда жануарлар. Мына жерде бір әдемі қыз тұр, қызыл жалекпен. Мына жердің бәрі тігін. Тоқтатыңдар болды. Кетіңдер, кетіңдер. Қарындас, ренжісеңіз мына жерді жинап аласыз ба? Айтпесе мына балалар Семейдің позорын шашып тұр. Е, қанша мәрет айтуға болады сендерге? Залда үлкен адамдар бар. Сендердің мына әзілдерің түсінбейді. Қоя, Көпен аға бәрін түсінеді. Айдар, мен жалпы айтып тұрмын. Сен үйдіп Көпен ағаңмен ойнама. Біле білсең, сен мынадай жалаңаш жүгіріп жүрген кезде ол кісі Қазақ радиосының директоры болған. Қоя, кеше ол кісі директор болған жоқ қой. Е, сендерге Көпен аға жай адам емес. Біле білсеңдер, ол кісі 65 жасында әке атанып, ұлды болды. Көпен аға, номеріңіз беріс, атаның сізге бір екі сұрағы бар. Елдер! Мына әу демейтін қазақ жоқ демекші, араларында әнші бар ма? Қазір кезде тас лақтырсаң әнші кетеді ғой. Шоқтарды жасап, қағаздан сөз жаттап, іс-шаралар болса, жүреді бәрі қаптап. Бол, бол, акимат. Бол, бол, акимат. Шалғар, е, араларында есі дұрыс Айгерім ғана сияқты ғой? Айгерім, не дайындадың? Ештеңе. Е, мыналар не сендер? Е, мүмкін жиналған халыққа салмақты жаңалықтар айтасыңдар. Менде бір жаңалық бар. Мына Қазақстан Иракқа жемқорлыққа қарсы күресу үйретпекші. Айдар, енді оны жай ғана айта салмай, біраз әзілмен жеткізбейсің ба? Айтып тұрмын ғой енді. Қазақстан Иракқа жемқорлыққа қарсы күресу үйретпекші. Онда Бразилияға футбол ойнауды үйретейік. Онда семейліктер Астанаға жол салуды үйретсін. Елдер. Е, айтпақшы, менде жақсы бір хитім бар. Соны қосайын мен. Керек емес, елдер, хитәнің. Қоспай қош. Қалай керек емес, 5 жыл болды қоспай қой. Қосам мен. Опан Гангнам Стайл. Ай! Мүлдем жағдайы жоқ адам өзінің құдасын күтіп жүр. Сәлемет сапай, маған бір пираж кейбенші. Құда биляш дейсің бе? Семейден алғаш рет ғарышқа ұшқал жатқан адам. Сен қайда бар жатқан тағы білет, есіне сала кетейін. Сен айға бар жатсын. Ол жақта күн көру қиын. Жарық жоқ. Жердің бәрі гідір-гідір. Е, қайда кеттің? Е, бармай мен қайттан Семейге. Қымбат достар, қазір кезде жас депутаттардың саны көбейіп бара жатыр. Егер осылай жалғаса берсе, болашақта осындай жағдай кездесетін сияқты. Сонымен екі жасар депутаттың халықпен кездесуі. Ал құрметті Акөнай мырза, жемез-жемез қакай, білсе мақты қайды. Нау енді ауылдағы ең басты мәселе мектеп, сол жайлы не дейсіз? Піштейм. Піштейм дейді, ғаршок, ғаршок. Темір жол вокзалында. Жүр, Шарик. Аға, кешіріңіз. Итпен кіруге болмайды. Қалай кіруге болмайды? Мен Шарикті тастап кете алмаймын, мен кіруге. Аға, итке рұқсат жоқ, кіргіз алмаймын. Е, білесің бе, бұл ит экспода өнер көрсеткен, кіру керек маған. Аға, итті тастаңыз, өзіңіз өте беріңіз. Эх, Шарик, экспода кейін ешкімге кері жоқ па қалдың ғой? Доғарындар болды. Болды, болды, маңызды. Е, сендер айтып жатса сөз ұқпайсыңдар. Тіпті сөз қалмады айтуға сендерге. Е, сен неме бізге айқалай бересің? Бір жүрген ит екенсің. Кешір. Е, не айтып тұрсың сен? Алып кетіңдер итті сахнадан. Өй, оны емес.
Сіздермен бірге болған Элемент Семей. Есімде ме, облыс болған Семейде. Сындырға қан ертісімнің өзені. Есімде ме, көпір салған Семейде. Көз алдымда, сол қалпында тұр әлі. Әкім келген, тек серіспен, күндер қайда қарағым. Дүр еткізген, тек серістер, күлдендірер қаланы. Жан ескер, жан ескер, күндер қайда қарағым. For a better day. Ассалаумағалейкум, Жайдарман әлемінің көрермендері! Құрметті достар, жоғары лига! Жан, өт! Жан, сен осы бұрынғы қызыммен неге жүрмей кеттің? Ол, тұрмысқа шығып кетті, сосын жүрмей кеттім. Сонда мен де тұрмысқа кетсе, мен де жүрмей кетесің ба? Иә да? Ааа... Не? Жақсы өлмейтін болып тұр ғой мен. Ой, мынау. Енді қалай жүремін сен тұрмысқа шығып кетсе қызықсың? Біле білсең, мен Айнұр деген құрбым тұрмысқа шығып кетсе де бұрынғы жігітімен кездесіп жүр. Міне осыны жақсы көру дейді. Оны жақсы көру демейді оны. Не дейді енді? Кейін айтып беремін өзің. Ерімнен де, ұлымнан да айырылдым. Бірақ мен сіздермен қандасқалы я белдескелі келгенім жоқ. Мен бүкіл сақталасының патшайымы Тамириспін. Браво! Браво! Әй, Майдина қайдан келе жатсың? Тамиристің кастингінен келе жатырмын. Қалай болды? Өзің көріп тұрғандай. Өтпей қалдың ба? Иә. Сенің өтпей қалғаныңның себебін айтып берейін мен. Тамирис қаншайым? Тамирис патшайым. Тамирис патшайым. Бүйтіп жаумен соғысатын кезде, бүйтіп садақ ататын кезде, бүйтіп садақ ататын кезде бір нәрсе кедергі болған оған. Не кедергі болған? Ей, білетін шығарсың, арысай. Бүйтіп ататын кезде бір нәрсе кедергі болған. Не кедергі болған? Топа, тарих тумаған бәле, білсең соны қызсың ғой. Қайырлы кеш, құрметті Жайдарман сер қауып. Енді Есен шақырмағаннан кейін әділ қазылар алқасында өзім келіп отырмын. Негізі шақырмаған дұрыс болды. Мен отырғаннан кейін атаңанаңлет жүсіп те отыру керек еді. Негізі кезінде біз көпен келе жатыр дегенде ой-ой-ой аяқ қолымыз дірілдеп ана жүсіп кіретін тесік таппай амандалар ше құрдасы құсап деп ойлап жүрді. Бұл Жайдарман жақсы, Жайдарман жақсы. Біз 30 минут айтып күлдіретін нәрсені 5-6 минут айта салады да бұлар. Иә? Көкеу, Жайдарман жақсы дейсіз. Мына әңгімеңізде? Қалар басқаша ойлап қалмас, не анау әлігетте, жүсіпте, өже КВН-ге кетті ғой, Жайдарманға кетті ғой. Құдай сақтасын. Сақтамады да. Бұл Жайдарманды бір ойнасаң, ойнай бергі келеді кәкті. Әзіл ойнаға шығыттыр. Өзінің эмоциясын мүлде жасыра алмайтын жігіт казинода. О!
Пас, ойнамайм. Пас, мен де ойнамайм. Ойнасаңдар ше. Есен, бұлар үйсіп күлдіреді екен да. Дүн, кальянша жігіт өзінің үйінде. Ей, жаның мен жатсы, қорылдап жатсы. Ой. Ой, рахмет. Керемет, е? Құрмет қазылар алқасы, бүгінгі ойынымыздың бағасын беретін сіздер. Ал біз мұғалімдеріміз. Ертең сіздердің балаларыңыздың бағасын беретін біздер. Біздер. Бағасын береміз, қойып қаламыз. Енді біз сіздерге, сіздердің балаларыңызға бес қойсақ, бес қойғымыз келеді. Өде ма? Өде, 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 бес қойамыз. Сол себепті, сиға сиысыраға бал деген бар. Сіздермен бірге болған апорт жайдырамандаға. Рахмет.